Президент жақында өткен ғылым және технологиялар жөндегі ұлттық кеңестің отырысында қазіргі су тасқыны кезеңінде білікті мамандар мен ғалымдардың тапшылығы айқын сезіліп отырғандығын айтқан болады. Ғылымның әлеуетін техногендік және табиғи апаттарды болжау, климаттың өзгеруіне қарсы күресу үшін барынша пайдалану маңызды. Алматыдағы жоғары оқу орындарының бірінде инженерлік хаб пен технопарк ашылмақ. Күзден бастап ғалымдар осы екі жобаның егілігін көре бастай. Қазірдің өзінде мұнда геология, металлургия, сейсмология, су ресурстары бойынша маңызды жобалар жүзеге асып жатыр. Толығырақ тілші материалында. Ғылымсыз ғалам дамымайды. Әсіресе табиғи апаттардың алдын алып салдарын жеңілдетуде ғылыми жобалардың маңызы зор. Мәселен, мына жер сілкінісі симуляторын Сәтбаев университетінің студенттері мен магистранттары жасап шығарған. Жобаның жетекшісі Қасым Елемесовтің айтуынша, мұндай симулятор бұрыннан бар, бірақ олар бір бағытта ғана қозғалады. Біздің ерекшеміз, біз осы тренажерді 9 балға дейін регулировка жасауға болады, яғни бір балдан 9 балға дейін. Біздің мына тренажер горизонтальны да істейді, сосын вертикальны да істейді. Адам өзі қалай сезінеді, біріншіден не істеу керек, қайқа бару керек, қай қабырға, мысалы, регил деп айтамыз, регилдің астына тұру керек, ястолдың астына тұру керек. Өзің сол не ғұрлым адам соған үйренсе, сондай олар жер сілкінген кезде олар психология түрінде уже соған үйренген болады. Енді ғалымдар бұл жобаны жетілдіру жолдарын қарастырып жатыр. Тағы 100 шақтысын жасамақ. Мамандар оны жаттығы жиындарында сынап көрмек. Сейсмология жағынан да біз қазір кафедра аштық. Мемлекет басшысы сонымен қатар біздің инфрақұрылымызды, оның жаңағы жабдықтауды тапсырма берді. Осы тарапта осыдан 1-2 жыл бұрын біздің Сәтбаев университетінің инженерлік қапты құруды айтқан болатын. Шетелдегі ғалымдарын бірлесе отырып, Қазақстанның ғалымдары бірге отырып, біз жаңа жобалар дайындап отырмыз. Инженерлік қап бойынша, технопарк бойынша, осы сейсмология бойынша және су ресурстары бойынша. География және су қауіпсіздігі институтының ғалымдары да қарап отырғаны жоқ. 2006 жылы су қауіпсіздігі концепциясы жасалды. Соның негізінде түпкілікті зерттеулері жүргізілді. Соңғы осы 6-7 жылдың ішінде мынау біздің Ертіс пен Іле трансшекаралық су жинау алаптарда осы алаптар, одан кейін Арал Сырдария алабындағы ірі жұмыстар бітті. Жайық Каспий бойынша да жұмыс жасалып жатыр. Судың аз немесе көп болуында қауіптер. Климат, біздің шаруашылық әрекеттеріміз, жалпы осыларды ескере отырып, халықты, елді мекендерді, экономиканы сумен қамтамасыз ету, әр қорғау осы су қауіпсіздің басты бағыты. Гидрометеорологиялық ақпаратпен қамтамасыз ету, инженерлік инфрақұрылымның дайындығы, ұйымдастыру шаралары, осының барлығы ғалымдардың ақыл кеңесімен жасалатын жұмыстар. Трансшекаралық өзендерден келетін ортақ суды бөлу де өзекті. Сондықтан Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетімен бірнеше тарап бірлесіп, маман даярлау үшін су дипломатиясы білім беру бағдарламасын әзірледі. Қырлығыш Қайпекова, Кенже Амраев, Сұлтан Бисекенов, 24 KZ, Алматыдан.